Хей, бәріне сәлем, жалпы қазақ қоғамы білім, ғылым саласына әрдайым көп көңіл бөлген. Әл-Фарабидан бастап, Шоқан Уәлиханов, Қаныш Сәтпаев, Санжар Асфендияров сияқты олардың барлығын еңбектері алтын әріппен жазылған Қазақстанның білім және ғылым саласында. Ал қазіргі біздің жаңалық ашқыштар олар кімдер? Еділ Ерғожин, Нью-Йорк академиясының академигі, Қазақстандағы ион алмасу химиясы мен мембраналық технологияның негізін қалаушы, ион алмастырғыштар мен гетерогенді, гемогенді және интерполимерлі мембраналардың синтезін, өтімділігі мен селективтілігін реттеудің жаңа бірегей әдістерін әзірлеп шығарды. Олардың негізінде жаңа электродиализдік тұшылдандырғыш қондырғылар мен концентраторлардың сериялық өндірісін құрып енгізді. Араларыңызда химиктар бар болса, мынаны маған түсіндіріп жазып жіберіңіздерші, өтініш. Өте қиын текст екен. Және 20 монографияның және 200-ден астам авторлық куәліктер мен патенттердің 1300-ден астам республикалық және халықаралық мәртебелі баспаларда шыққан ғылыми еңбектердің автор болған. Оразақ Смағұлов Қазақстаннан шыққан тұңғыш антрополог. Оның зерттеулерінің нәтижесінде қазақ халқының 40 ғасыр бойы осы ұлы далада мекендеп келе жатқан нақты дәлелдермен көрсетіліп отыр. Ол кітапқа қазақ этносының бет бейнесі, қан жүйесі, тіс морфологиясы, сезімі, май бүрмесі, тері бедерлері мен қанқа сүйектеріне жарты ғасырға таяу уақыт жүргізген кешенді салыстырмалы зерттеуінің нәтижесінде топтастырылған екен. 200-ден астам ғылыми еңбектің авторы, оның 20-ға жуығы ақы, Жапония, Қытай, Үндістан, Түркия, Италия, Германия, Франция, Дания, тағы басқа шет елдерде жарық көрді. Евгений Демиденко. 17 жасында қызылордалық мектеп оқушысы Евгений Демиденкодан әйгілі Boeing компаниясы жаңа ұшқыштың прототипінің жобасын сатып алды. Евгений жобасын авиа құрастыру бойынша өткен халықаралық олимпиадасында ұсынған екен. Boeing корпорациясының өкілдері патентті сатып алуға келісім шарт жасасты. Сонымен 17 жасында Евгений өнертапқыш болып шықты. Ал сіздер, құрметті достар, қандай өнертапқыштарды білесіздер? Білсеңіздер, біреудің атын білсеңіздер, мынаяққа комментарий бөліміне комментарий жазып кетіңіздер. Міндетті түрде видеомен бөлісіңіздер. Бізге қолдау білдіріңіздер.